Қазақ халқының дәстүрі ата-бабамыздан қалыптасқан үлкен мұра. Дәстүр ұлттың тәрбиесі мен рухани тірегі. Өкінішке орай, қазіргі таңда көптеген жастар дәстүрді мойындамай, өзге мәдениетке еліктеп жатады. Бұл ұлттың тамырынан алыстауына себеп болуы мүмкін. Негізінде дәстүріміз исламмен бірге қалыптасқан. Мысалға, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету, ол біздің дінімізде де, дәстүрімізде де бар. Сондықтан дәстүрді құрметтеп, оның жақсысын сақтап, кейінгі ұрпақтарға үйрету әрбіріміздің міндетіміз.